Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен яблочный пирог жасаймыз. Начинкасына алманы турап, қантпен бірге араластырып қуырамыз. Қант толықтай еріп, алма сәл жібуі қажет. Араластырып, қатты отта қайнатамыз. Міне осылай жұмсақ болып еріп пісуі қажет. Мен бұл пирогқа песочное тестаны пайдаланамын. Видеоның описаниясына рецепті қалдырамын. Тестоның бір бөлігін жаямыз, бір бөлігін қойып қоямыз. Мен пергамент қағазын қолданамын. Қамырдың қалыңдығын қатты қалың қылмаймыз және қатты жұқа қылмаймыз, ортанша істейміз. Осылай жайылған қамырға начинкамыз саламыз. Дайын болған тестамызды противеньге саламыз. Енді екінші тестамызды жаямыз. Дайын болған тестамызды осылай бүктеп, начинкасы бар тестаға саламыз. Бетін жабамыз. Ендігі кезекте жұмыртқамызды взбивать етіп, пирогымыздың бетіне жағамыз. Сонда ерекше әдемі болып шығады. Болды, біздің пирогымыз дайын. Енді пешке 180 градусқа 20 минутқа қоямыз. Міне біздің пирог дайын болды. Өте дәмді болып шығады. Сіздерге істеп көруге кеңес етемін. Өзім аптасына 2-3 мәрте істеймін. Сіздермен болған Жанерге каналыма тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесіде қандай видео түсірейін комментарийға жазып кетіңіздер.